Сәлеметсіңдер ме 5-ші сынып оқушылары. 14-ші сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы халық музыкасын өңдеу. Сабақтың оқу мақсатымен танысып өтейік. Музыкалық көркем құралдарын, музыкалық аспаптар мен дауысын қолдана отырып, қарапайым композициялар шығару және импровизация жасау. Компьютерлік бағдарламаларды қолдана отырып, музыкалық композицияларды редакциялау және интерпретация жасау. Сабақтың мақсаты халық әндерін өңдеу, халық әні бір бала әнінің хорға өңделгенін тыңдау, хор түрлерімен танысу. Оқушылар, миға шабу әдісі арқылы бірінші тапсырмамызды орындап көрейік. Аранжировка туралы видео қара. Төмендегі сұрақтарға жауап бер. Аранжировка дегеніміз не? Әдет ғұрып өлеңінің заманауи нұсқасын қалай жасауға болады? Аранжировканың қандай түрлері болады? Балалар, хор түрлерімен 4-ші сыныптан бері таныспыз. Балалар хоры, аралас хор, ерлер хоры, әйелдер хоры болып бөлінеді. Енді бір бала халық әнін хорға өңделген түрінде тыңдап көрейік. Ендігі тапсырма өзіндік жұмыс. Музыкалық аспаптың көмегімен өзіңізге ұнаған әнді қысқа ғана музыкалық сүйемелдеу жасаңыз. Және ол орындаған әнді Audacity-де жазыңыз. Сонымен қатар оған өңдеу жасап көріңіз. Сабағымызды қорытындылай келе, ашық микрофон әдісімен төмендегі берілген сұрақтарға жауап беріп көріңіз.